Assalamu alaikum barşanızga. Biz Munşanın şatırını bitirdik. Mine körüp turgandarınızdai. Munşanın üstümen ar jakta bizde kömür kora men ağaş kora. Onun üstün biz profispen japtık. Profispen japkan sebebimiz bizde mina kuhnyanı kuygandan kiyin шифрмен жабатын болсақ, бізде мына уклон өзі аз, сондықтан шифрмен жапсақ, уклон одан да аз болып кететін болды. Бізге профиспен жапқан бір пайдасы, біз алдыңғы кухняның шифрін астына қарай, әр жағындағы обрешеткасына қарай салып жердік, кіргізіп жердік. Сонда су бір жағынан әрі қарай кетпейді, и біраз уклон пайда болды. Осылай бізге осы моншаның үстін осындай қалынтыр профлиспен жапқан бізге тиімді болды. Сосын мәселе, екінші мәселе. Шифрмен жапқан кезде біз біраз шифр бізде сынып кетті, жарылып кетті, сапасы өте нашар екен. Қазір де байқасаңыздар, көрінсе сіздерге мына шифр шиген орнынан жарылып кеткен. Сондықтан осындай қалынтыр профлистан артығы жоқ екен әзірге. Енді әрине шифр кішкене арзанға түсті, бірақ арзан болғанмен сапасы нашар болып тұр бізде. Бұрынғы советский шифрлар сияқты емес. Үстінде жүрудің өзі кішкене қиындау. Мына біз отдушный қалдырған отдушныйымыз. Мынау бізде осы кухняны жылытатын пешпен қазір астына түсіп көрсетем, соның құдық арқылы. Соның мұржасы бірінші, екіншісі мынау бізде пар болады. Пардың пешінің мұржасы болады. Оны да сосын кейін қалай жасалатын бәрін түсіріп көрсетіп отыратын боламын. Енді жалпы шатырға келетін болсақ осы. Ал енді астына түсік, астын көрсетем сіздерге. Мен бізде шатырдың жанын бәрін жаптық. Слифтар орнатылды, ағаштары бәрі толығымен қағылды. Міне, екі жағы да жабылды. Моншаның терезелерін орнаттық. Міне, мына жақ бізде көмір қора болады. Жанында бәрі бірге. Мына жақ бізде сырттан кіреберіс болады. Міне, мына жерде осында бізде кішігірім прихожий болады. Мына бөлменің де қабырғасын құйып тастадық. Мына осында жіңішке қып құйдық бұны. Ортасына кірпіш салып отырып құйдық. Мына бөлме бізде әр жағы көмір қора болады. Ортасын кішігірім бөлеміз. Аяқ бізде ағаш жинайтын ағаш қора болады. Бәрі бір жерде. Оны аласы да, мұн жақ бізде моншан іші міне. Мына жер жабылатын болады. Мына жер жеке топқа болатын болады. Осы арқылы мынау кухняға кіріп кетеміз. Міне бізде мына жерге пеш орнатып қойдық. Құдық орнаттық. Үш құдық. Бұл құдық. Мына жерде бізде жуынатын жер болса, соны бір жағынан соны жылытады. Бір жағынан мынау бізде паровой отопление болады. Яғни бұл осы кухняны жылытатын болады. Бізде бұл жерде екі бөлме ғой. Міне. Осы екі бөлмеге Алла қаласа бүгін отопление тартуды бастаймыз.
Экинчи жана жогоруда көрсөткөн муржанын жанында тагы бир темир муржа турду. Ол бизде парга арналган, бир жагынан ыстык суу, баян ыстык сууна арналган пеш болот мына жерде. Буну биз самовар принцип самовар менен иштейтин болабыз.